Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін 9 сыныптың Италия және Испания деген мемлекеттердің тарихын өтетін боламыз. Ең бірінші Италия. Италия мемлекеті, білесіздер, осы уақытқа дейін өткен сабақтарда ежелгі Италия, орта ғасыр Италия, және қайта өрлеу заманында Италия, соның барлығын өткен болатынбыз. Енді бүгін жаңа замандағы Италия. Яғни бұл Италия мемлекетінің қысқаша бұрынғы тарихына тоқталып өтейік, еске түсіру ретінде. Мысалы, Италия мемлекетін бұрынғы заманда бұзаулы ел деп атаған еді, иә. Сонымен қатар осы Италия мемлекеті Апеннин түбегінде орналасқан мемлекет. Қазіргі таңда астанасы Рим қаласы. Бұл Италия мемлекеті жалпы бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін бірінші дүниежүзілік соғысқа да екінші дүниежүзілік соғысқа да белсене қатысқан мемлекеттердің бірі. Мысалы, бірінші дүниежүзілік соғыстан кезінде ол жаңағыдай жеңгендердің ішінде жеңілген мемлекет деген сияқты, себебі басында жаңағы үштік одақ жағында, одан антанта жағына шыққандығы туралы барлығымызға белгілі. Енді бүгінгі Италия 1946 жылы, яғни екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі кезеңде басталатын Италия мемлекеті тарихына тоқталайық. Енді ең бірінші Италия мемлекеті. Бұл Италия мемлекетінде 1946 жылы референдум қорытындысы бойынша республикалық құрылыс қабылданды. Яғни біз де білеміз, референдум дегеніміз жаңағыдай бүкіл халықтың жаңағыдай талқылауына түсетін мәселе, осы референдумды айтамыз. Яғни осы Италия мемлекетінде 1946 жылдан бастап жаңағыдай референдум қорытындысы бойынша республикалық құрылыс қабылданған болатын. Республикалық құрылыс негізінде сонымен қатар Италия мемлекеті енді осыдан осылай республикалық құрылыс, яғни республикалық мемлекет ретінде басқарылады. Осы уақытқа дейін Италия мемлекетінің тарихына үңілетін болсақ, Италия тарихында жаңағыдай бірнеше түрлі басқару жүйелері болған еді. Аристократиялық, императорлық деген сияқты әртүрлі жаңа басқару жүйелері болды. Енді келесі 1948 жылдан бастап Италияда жаңа конституция қабылданады. Яғни бұл жаңа конституция 1948 жылдан бастап қана Италия мемлекетінде күшіне енген болатын. Дәл осы кезден бастап бұл мемлекеттердің жаңа басқару системасы, экономикалық саладағы, тағы басқа саяси саладағы бүкіл реформалардың барлығы жаңа конституция негізінде жүргізіледі. Яғни сайлау құқығы, президент сайлауы, тағы басқасының барлығы осы жаңа конституция негізінде жүргізіледі. 1945-47 жылдар аралығында бұл жерде негізі екі партия бар. Коммунистік және де социалистік деген екі партия осы бір-бірімен бақталас болған болады. Коммунистік және де социалистік деген екі партия. Бұл Италияның коалициялық үкіметінің құрамында болған партиялар еді. Мысалы, коммунистік, социалистік дегенді білеміз. Бұл коммунизм, социализм деген негізі сол 20 ғасырдың 20 жылдардан бастап, яғни кеңес үкіметі құрылғаннан бастап, тек қана кеңес үкіметінде ғана емес, сонымен қатар басқа да Еуропа мемлекеттерінің көбісінде осы социалистік, коммунистік бағыттар ұстанған болатын. Мысалы, коммунизм кемелденген шағы ол социализм деп аталатындығын білеміз. Яғни бұл коммунизм, социализм деген негізін барлығы қиялға, жаңағы утопияға негізделген, бұның барлығын қалай ету керектігін туралы өткен сағатта айтқан болатын. Мысалы, жаңағы коммунизм дегеніміз айтып едім сіздерге, жаңағыдай тек қана еңбек ете берді, сол еңбектің жемісін тек қана жаңағыдай мысалы адамдарға санасына былай түсіндірген болатын. Коммунизм, социализм деген мысалы адамдар өте көп еңбек етсе, сол жаңағыдай мықты адам болады, сөйтіп тәрбиелеген болатын. Яғни мысалы коммунизмге жеткен кезде адамдар мысалы көшедегі магазиндер, дүкендердің барлығы жаңағындай ашық болып тұрады, яғни ішінде бірде-бір сатушысы болмайды деген сияқты. Яғни қалаған адамдар өздері қалаған заттарды алып кіріп тегін түрде алып жүре береді деген. Яғни бұл мүлдем болмайтын қоғам еді. Бұл коммунизм, социализм барлығы Италияда кейіннен келіп 90 жылдарға таман бұның барлығы жойылады. Яғни бұл коммунизм, социализм негізі кеңес үкіметі құлағаннан кейін көптеген елдерде жойылады. Бірақ бүгінгі таңда жаңағыдай коммунизм, социализм бағытын ұстайтын елдер бар бүгінгі күнге дейін. Келесі мәселе, бұл жерде 1948 жылы Христиан демократиялық партиясы жаңағыдай сайлауда жеңіске жеткендігі туралы айтылып тұр. Яғни Христиан демократиялық партиясы немесе ХДП деп келеді сіздерге. ХДП деген не деп жаңағыдай сасқалақтап қалмаңыздар, ол Христиан демократиялық партиясы жеңіске жеткендігі туралы. Яғни 45-47 жаңағыдай партиялық коммунистік социализм болатын болса, одан 48 жылы Христиан демократиялық партиясы жеңіске жетті. Енді осы кезде мынандай дүниелер бар. Бұл жалпы Италия мемлекетінде әртүрлі қалалар бар. Мысалы, әрбір қаланың бұрынғы кезден бастап, мысалы, мануфактура заманынан бастап, тағы да басқа бұрынғы кездерден бастап әрбір қаланың өзінің мысалы қандай да бір ерекшелігі болды. Қандай да бір қала жаңағындай темір өндірмен, екінші бір қала жаңағыдай сауданың орталығы болатын болса, тағы да басқасын әрбір қаланың өзіндік ерекшеліктері болды. Мысалы, мынау сіздерге берілген Италияның картасы. Бұл Италияның картасын қарап отырсаңыздар, мына
етік сияқты деп айтамыз, италия мемлекетінің картасы. Әрбір қаланың өзінің ерекшеліктері. Мысалы, Италияның орталығы болған қала мына Рим қаласы, дәл мына жерде тұрмын, көріп тұрғандарыңыздай. Одан кейін Италияның жаңағыдай көбінесе оңтүстік бөліктері деп айтылады. Мысалы, мына жақта бөліктегі қалалардың көбісі осы артта қалған болып есептеледі, оңтүстік бөлігіндегі қалалар. Ал бұл жерде жаңағыдай ең жақсы дамыған өнеркәсіп салалары, жақсы дамыған қалалардың бірі ол Еуропаға жақын бөлігі, яғни солтүстік батыс Еуропада Милан, Генуя деген сияқты қалалар өте жақсы дамыған еді. Мысалы, солтүстік батыс Италияда ірі өнеркәсіптік өндіріс орындары ол Милан, Генуя, Турин деген сынды қалалар болды. Мына жерде сіздер слайдта көрініп тұрғандай, бұл Италиядағы жаңағы Милан қаласының түнгі көрінісі. Әрине современный фотосы, но бірақ бұл мына жерде салынып тұрған зданиялар, ғимараттардың барлығы, архитектура өнердің барлығы осы сонау қайта өрлеу заманында, одан кейінгі заманда, одан дейінгі замандарда салынған болатын. Солтүстік батыс Италияда ірі өнеркәсіп өндіріс орындары сонымен Милан, Генуя, Турин сынды қалалар болып саналады. Ал ежелгі өндіріс түрлері, яғни керамика, киім, аяқ киім дамыған өңір болатын болса, ол Эмилия Романья деп аталады. Яғни бұл Эмилия Романья деген жерлердің барлығында ежелгі өндіріс салалары, яғни бұрыннан жаңағындай теңіз сауда жолдары ашылғаннан бастап басқа жаңағындай шығыс халықтармен барлығын байланыстырған қалалардың қалай айтсақ екен, сол қалалардың байланыс жасаған кездегі өндіріс салаларында көп жақсы дамыған бұл керамика, аяқ киім, жеңіл өнеркәсіп деген сияқтылар барлығы жақсы дамыған өңір бұл Эмилия Романья болды. Ал қалалар деп келетін болса, Венеция мен Тоскана деп айтылады. Мына жерде сіздерде берілген жаңағыдай су үстінде орналасқан қала деп айтамыз ғой, бұл Венеция қаласының көрінісі. Яғни осы Венеция, Тоскана сынды қалаларда керамика өндіру, аяқ киім, және тағы да киім басқа өндіру, тігін фабрикалары деген сияқты өндіріс салаларының барлығы жақсы дамыған болатын. Келесі мынадай дүние, жаңағы жалпы бұл екінші дүниежүзілік соғыстан кейін мына Италия экономикасында итальяндық ғажап деген бар. Яғни итальяндық ғажап деген сөз 1950-60 жылдар болды. Яғни бұл Италия экономикасын өте жақсы дамыған кезеңі болды. Яғни бұл итальяндық ғажап деп айтылып отырған себебі сондықтан тікелей қатысы бар, яғни экономика саласына тікелей қатысы бар деген сөз. Яғни 1950-60 жылдар бұл итальяндық ғажап деп аталады. 1957 жылдан бастап атом қуатына қатысты еуропалық қоғамдастық құру дейді. Яғни бұл Италияның басқа да ірі державалар секілді атом қуатын жақтайтындығы туралы, сонымен қатар бұл атом қуатына қатысты еуропалық қоғамдастық құру деп тұр ғой. Бұл атом қару дегенде мысалы елдердің көбісі ойлайды, бұл тек қана жаңағыдай қырып жою деген сияқты, ол на самом деле ондай нәрсе емес. Яғни бұл атом қуаты деп отырғанымыз осы атом қуаты арқылы энергия алу деген сияқты сондай мәселеге қатысты еуропалық қоғамдастық құру керек болды. Яғни біз айтқанда жаңағыдай атом қаруын бейбіт мақсатта қолдану деп айтылыпты бұл жерде. Келесі дүние бұл жерде жалпы 1900 жаңағы итальяндық ғажаптан кейінгі 1960 жылдары христиан-демократиялық партиясының солшыл орталықшылар жетекшісі болған Аминтоне Фанфани деген кісі. Яғни бұл Аминтоне Фанфани деген 1908 пен 1999 жылдар аралығында өмір сүрген Италиядағы жаңағыдай христиан-демократия, яғни ХДП-ның орталықтарының жетекшісі болған. Осы кісі жаңағыдай үкіметті басқарған екен 60 жылдары. Аминтоне Фанфани деген кісі, түрін жаттап алыңыздар, жаңағыдай жаттаған кезде очки киген деген сияқты, жаңағыдай мұрты бар деген сияқты сөйтіп жаттаған өте оңай болады. Келесі бұл Альдо Моро деген адам. Альдо Моро 1963-68 жылдары және 74-76 жылдары Италияны басқарған болатын. Италияны басқарған кезде бұл Альдо Моро негізі ұстаған саясаты үшінші жол деп аталады. Яғни үшінші жолдың негізгі бағыты ол компартияны басқару ісіне тарту деп тұр. Компартия дегеніміз коммунистік партияны басқару ісіне тарту деген сөз. Яғни коммунистік партияны басқару ісіне тарту деген сөз, яғни Альдо Мороның жаңағыдай коммунистік социалистік мемлекеттермен де жақын болғандығын байқай аламыз. 1978 жылы Альдо Моро жалпы 1916 мен 78 жылдар аралығында өмір сүрген. Бұл Альдо Мороны тестте келеді сіздерге. Альдо Мороның өлімін жаңағыдай кімдер өлтірді демесе, қандай бригада өлтірді десе, 1978 жылы Қызыл бригада деген топ осы Альдо Мороны өлтіру туралы жаңағыдай қайтса екен шешім қабылданған болды. Сол нәтижесінде Қызыл бригаданың қолынан қазылып қалған Италияның үкімет басшысы кім десе, Альдо Моро деп белгілейсіздер.
Альдо Мородан кейінгі Джулио Андреотти. Бұл кісі 1919 және 2013 жылдар аралығында өмір сүрген. 1977 жылы 1977 жылы ғана үкімет басына келген Христиан демократиялық партиясының жетекшісі болып отыр. Яғни Христиан демократиялық партиясының жетекшісі бұл 77 жылы үкімет басына келген Джулио Андреотти деген адам екен, ұмытпаңыздар. Келесі Джованни Спадолини 1925-1994 жылдар аралығында өмір сүрген. Яғни Италияда үкімет құрған, яғни 1981 жылы Италияда үкімет құрған республикашылдар жетекшісі болды. Жалпы бұл жерде мынандай сұрақ туындауы мүмкін, жаңа ХДП деген, коммунист деген, республикашылар деген не, яғни бұлар әртүрлі партиядан шығып отқан үкімет басында келіп отқан адамдаршы. Мысалы бізде қазір таңда көп партиялар жоқ, мысалы Нұр Отан, Ақжол деген сияқты көптеген партиялар бар ғой. Яғни президент сайлауға өтеді, басқа сайлауға түскен кезде әрбір партиядан өзінің кандидаттары шығады. Дәл сол сияқты сайлау республикашылар, коммунистер деген сияқты, социалистер, сонымен қатар жаңағыдай ХДП, яғни Христиан демократиялық партиясы деген сынды осындай ұйымдардан әртүрлі кандидаттар шығып отырған болатын. Келесі Умберто Босси 1941 жылы дүниеге келген. 94-ші парламент сайлауына қатысқан федералист болды. Яғни бұл Умберто Боссидің негізгі басқарған топ бұл Солтүстік лига деген топты басқарған еді. Яғни Солтүстік лига деген арқылы, сол өзінің топ арқылы осы парламент сайлауына 94 жылы қатысқан. Бұл Умберто Босси туралы негізі жалпы бұл кісі мамандығы бойынша журналист болып келеді. Журналист, сонымен қатар жаңағыдай әнші деп айтылады. Бұл Умберто Босси 94 жылы парламент сайлауына қатысқан федералист екенін ұмытпаңыздар. Келесі Ламберто Дини 1931 жылы дүниеге келген. Италияның тестті келетінен нақты біліп алыңыздар. Ламберто Дини Италияның партиясыз негізде құрылған жаңа 53-ші үкіметін басқарған тәуелсіз кандидат. Яғни бұл Ламберто Дини дейміз, ешбір партияның артынан сайлауға түспеген. Ешбір партияның артынан сайлауға түспеген. Яғни тәуелсіз кандидат ретінде Италияның 53-ші үкіметін басқарған Ламберто Дини деген адам осы кісі міне тесте келеді бұл туралы. Яғни ешқандай партиясыз негізде құрылған 53-ші үкіметін басқарған осы Ламберто Дини деген адам. Келесі Сильвио Берлускони 1936 жылы туған, 1994 жылы парламент сайлауына қатысқан миллионер. Бұл Сильвио Берлускони деген сонымен қатар өте жаңағыдай беделді өте беделді жаңағыдай кәсіпкер, бизнеспен Сильвио Берлускони деген кісі атақты миллионер. Тесті келесіздерге оның ұраны қандай болды десе, Алға Италия деп аталады. Алға Италия деп аталады, яғни бұл Сильвио Берлусконидің парламент сайлауына қатысқандағы кездегі ұраны осы, яғни 94 жылы қатысқан ұраны осы Алға Италия деп аталады. 1994 жылы салық ережесін бұзғанына байланысты Сильвио Берлускониді жаңағыдай елдерден парламенттен шеттетуге мәжбүр болады, яғни парламентке кетуге мәжбүр болады. Бірақ 2008 жылы үшінші мәрте қайтадан үкімет басына осы Сильвио Берлускони келеді, аз уақыт қана билеп, 2009-2010 жылдардан бастап бұл Евросоюз деп аталады, жаңағыдай Еуразиялық одақ бар ғой, соның негізгі ең беделді мүшелерінің бірі болып тарихқа енді. Бұл Сильвио Берлускони деген кісі өте атақты миллионер. Сонымен қатар жаңағыдай Италияда үкімет басына 3 мәрте келген осындай тарихи тұлға осы Сильвио Берлускони деген кісі. Келесі бұл жаңағыдай Италияда бірнеше жаңағыдай сұрақтар тас еткен болатынбыз мына жерде. 1992 жылы бұл Италия мемлекетінде таза қол деген акция болғанда, бұл не мынандай тергеу шаралары деп атады. Бұл таза қол деген сөз Италияда парақорлыққа қарсы ең алғашқы өткізілген масштабный деп айтамыз, масштабный жатқанда жүргізілген іс-шаралар, яғни таза қол деп атады. Осы парақорлыққа қарсы таза қолдан ұйымдастырылған кезде Италияда 20 мыңнан астам осы таза қолдың былайша айтқанда жаңағыдай несіне түседі, құрығына түседі. Яғни таза қол дегеніміз бір сөз айтқанда парақорлыққа қарсы ұйымдастырылған іс-шаралардың бірі. 92 жылы Италияда, яғни 20 мыңнан астам адам не істеген екен, осы таза қолдың құрбандары емес, былай ұсталған деп айтайықшы. Келесі 94 жылы Христиан демократиялық партиясы 3 ағымға бөлінеді. Яғни бұл өз ішінде айтып отқан жаңа ХДП-ның 3 ағымға, яғни экономика саласына байланысты бөлінген 3 ағымы туралы мұнда айтып отыр. Жалпы Христиан демократиялық партиясы айтып отқаннан кейін, мына христиандар өз ішінде жаңағыдай бірнеше топтарға бөлінді ғой, жаңағыдай католиктік, православдық, протестанттық деген сияқты. Дәл бұл жерде сондай ұғым деп қарастырсаңыздар болады. 94 жылы
неофашистік топ ұлттық альянс деген құрылған. Нео деген сөзді білеміз, жаңағыдай жаңа деген сөз мағына білдіреді. Яғни жаңа фашистік топ осы ұлттық альянс деген құрылады. Бірақ бұл ұлттық альянс жаңағыдай халық арасында онша қолдауға ие болмайды деп айтсақ болады. Келесі екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Италия жаңа айтып өттік біз сіздермен картамен көрсетіп, оңтүстік бөлігінің экономикасы артта қалғандығы туралы айтып отырмыз, иә. Яғни бұл оңтүстік бөлігі артта қалған болды. Келесі 96 жылы сайлауда жеңіске жеткен солшыл күштер тобы зәйтүн ағашы деп аталады. Солшыл күштер тобы зәйтүн ағашы. Зәйтүн деген орысшасы қалай? Яғни оливка деп аталады. Зәйтүн ағашы тобы осы жеңіске жеткен болады. Неге именно зәйтүн ағашы дедік? Себебі жаңағыдай Италиядағы бұрынғы мысалы Цезарь киген, Октавиан Август киген жаңағы тәждер неден жасалған еді, зәйтүн ағаш жапырақтарынан жасалған тәждер болған еді. Келесі 96-2001 жылдары евро валютасы енгізілді. Яғни бұл Италия экономикасына ең елеусіз өзгеріс қандай десе, 96-2001 жылдары Италия экономикасында евро деген валюта енгізілген болатын. Білесіздер, қазіргі таңда евро валютасының құны 1 евро мысалы сатып алатын болсам 500 теңгеден асты, 530-535 теңгені құрайды. 96-2001 жылдарға әскери реформаға жататын болса, бұл келісімді әскери қызмет. Яғни былай айтқанда контракты бар ғой, контрактиктер атамыз ғой. Дәл сондай контрактиктер осы Италияда 96-2001 жылдары әскери реформа негізінде пайда болған екен. Нарда түсіндік жаңа сіздермен. Яғни бұл Италияның сізде білу керек нәрсе осы Сильвио Берлускони туралы ұмытпаңыздар. Үшінші үкіметін басқарған екендігі туралы. Келесі Испания мемлекетінің тарихы екеуі сөздері қатар берілген екен параграф тақырып бойынша. Бұл Испания мемлекеті нәрсе. Бұл қарап яғни Испания мемлекеті біздерге бәрімізге белгілі жаңағыдай оңтүстік Еуропа елдеріне жатады. Испания, Португалия, Грекия сынды мемлекеттер оңтүстік Еуропа елдеріне жатады. Яғни бұл тестте келеді сіздерге жаңағыдай Испания мемлекеті қандай түбекте орналасқан десе, Пиреней түбегінде орналасқан. Испания, Португалия сынды мемлекеттер бұл Пиреней түбегінде орналасқан. Қазіргі таңда астанасы Мадрид қаласы. Келесі бұл Испания мемлекеті туралы сіздерге айтып тұрған нәрсе 1960 жылдары Испанияда несие түріне капитал басы болған ел, яғни ақш мемлекеті болды. Яғни несие түрінде деп отқанымыз жалпы екінші дүниежүзілік соғыс кезінде жаңағыдай Еуропаның көптеген мемлекеттері Америка құрама штаттарынан қарыз алған болады. Яғни бұл жерде Испанияның ең басты қарыз алушы, яғни несие түріндегі жаңағыдай капитал басы болған ел Америка құрама штаттары екен. Бұл Испания тарихына қысқаша өте қарасаңыздар, тарихта бірінші рет фашизмге қарсы көтеріліс болған ел бұл Испания мемлекеті. Испаниядағы революцияның бірінші кезеңі, яғни буржуазиялық демократиялық деп аталады. Яғни буржуазиялық демократиялық деген сөз жаңағыдай бай халықтардың, яғни ауқатты топ өкілдерінің қарсы халықтың жалпы наразылық осы бірінші кезеңде болған екен. Екінші кезеңі ол халықтық майдан деп аталады. Яғни халықтық майдан деген білесіздер, соғыс ретінде сондай екінші кезең сондай ретінде болған деп айтсақ болады. Келесі жаңағы оңтүстік Еуропа елдерін бұл Испания, Грекия, Португалия жататын туралы айтқан болатын. Автаркия дегеніміз бұл оқшаулану деген сөз. Яғни оқшаулану дегеніміз жаңағыдай Еуропа мысалы Еуропа ғана емес, сонымен қатар Азия елдерінде оқшаулану саясатын ұстанған болатын. Яғни автаркия дегеніміз осы Испания мемлекеті тағы да басқа көптеген кейбір мемлекеттерден ерекшелігі оқшаулану саясатын ұстанған болатын. Бірақ енді ол жаңағы Жапония, Қытай сынды керемет оқшаулану саясатын ұстанған жоқ. Оларды жаңағыдай оқшаулану саясаты автаркия деп аталады. Тағы Испания НАТО-ға 1982 жылы келген, Еуропа елдері одағына, яғни Еуроодаққа 1986 жылы келген екен, ұмытпаңыздар. Бұл Франциско Франко 1892-1975 жылдар аралығында өмір сүрген. 1939-70 жылдардағы Испаниядағы фашистік режимді басқарған осы Франциско Франко. Яғни осы Испания мемлекеті Франциско Франконың диктатурасы негізінде былайша айтқанда 31 жыл бойы өмір сүрген болатын. 1939-70 жылдар аралығында. Келесі Мигель Примо де Ривера 1870-1930 жылдар аралығында өмір сүрген. Бұл жалпы 1923 пен 30 жылдар аралығында осы Италияны басқарған, Испаниян дегенде Испаниядағы диктатуралық режимді басқарған осы Примо де Ривараның диктатурасы деп аталады. Тесте келеді бұл сіздерге 1923-30 жылдары Испания тарихында кезең қалай аталады десе, Примо де Ривараның диктатурасы деп білдік. Диктатурада не екенін білесіздер, жаңағыдай бір адамның жеке басына табынушылық деген сөз. Келесі Адольфо Суарес. Бұл Адольфо Суарес
Жалпы 1970 жылдары Испанияда үкімет басқарған деп аталады. Нақты жыл 70 жылдар деген нақтылап тоқтататын болсақ, 1976 мен 81 жылдар аралығында Испания үкіметін басқарған тұлға. Бұл Адольфо Суарездің тарихта алатын орны, бұл бірінші герцог қызметін атқарған екен. Яғни Испания тарихында бірінші герцог кім десе, Адольфо Суарез деп белгілейсіздер. Адольфо Суарез 1932 мен 2014 жылдар аралығында өмір сүрген екен. Және де бұл Испаниядағы лидері 1996 менен 2004 жылдар аралығында Испания лидері болған Хосе Мария Аснар деген кісі. Хосе Мария Аснар 1953 жылы туған. 1996 мен 2004 жылдар аралығында Испанияның басшысы болған осы Хосе Мария Аснар екендігін ұмытпаңыздар. Бұл жалпы Испания Италия тарихы туралы түсінікті деп ойлаймын. Яғни тарихта бірінші рет фашизмге қарсы көтеріліс болған бұл Испания. Және де оңтүстік Еуропа елдерін жатады. НАТО-ға 82, Еуропа елдерінің одағына 86 жылы кірген екен. Осымен сабақ аяқталды.